Қайырлы күн. ТДК 42 телеарнасында күндізгі ақпараттар қызметі студияда Жадыра Жандарбек қызы. Елорда жаңалығы. Елімізде технологиясы ескірген 55 Қытай кәсіпорны ашылып жатыр деген дауға қатысты үкімет өз пікірін білдірді. Премьер-министрдің орынбасары Жеңіс Қасымбек осы мәселеге қатысты арнайы брифинг өткізді. Бұл зауыттар жаңа жобалар лас деген наразылықтар айтылып жатады. Бұған қоса, бұл Қазақстан аумағына көшірілетін ескі жобалар деп те айтылады. Мен бірде-бір ескі зауыт немесе Қазақстан аумағына көшірілетін зауыт жоқ деп ресми түрде мәлімдегін келеді. Бұл жобалардың барлығы жаңа деді Жеңіс Қасымбек. Еске сала кетейік, жаңа өзенде жүздеген адам бас көтеріп, елімізде Қытай кәсіпорындарын ашуға тыйым салуда талап еткен еді. Жаңа өзендіктердің бұл талабын еліміздің бірқатар қалаларында белсенділер қолдап, көшеге шыққан болатын. Көрші алып ел Қытай Қазақстанға инвестиция құйып отырған елдердің ішінде 4-ші орында тұр. Жаңаөзенде бас көтерген жүздеген адам елімізде Қытайдың 55 кәсіпорнын салуына қарсылық білдірген еді. Бұл наразылық республиканың өзге де аймақтарында көрініс тапты. Алматы, Нұр-Сұлтан, Ақтөбе қалаларында белсенділер жаңаөзендіктердің бастамасына қолдау көрсеткен болатын. Талап Қазақстанда Қытайдың ескі технологиясы мен зауыттар салудан бас тарту. Осы дауға қатысты ел үкіметі үнсіз отыра алмады. Бүгін арнайы өткен брифингте премьер-министрдің орынбасары Жеңіс Қасымбек Қазақстан мен Қытайдың бірлескен 55 жобасы жайлы айтып берді. Қанда ескі заводтар Қазақстанның аумағына келмейді Қытайдан. Мына жобалардың бәрі жаңа жобалар, жаңа технология, жаңадан салынған заводтар. Оны өзіңіз барып қарауыңызға болады, қандай құпия жоқ мына жақта. Бәрі біздің стандарттарға сай болады. Бас көтергендер Қытай компаниялары көбейсе, елге келетін Қытай жұмысшылары да қаптап кетуі мүмкін. Бұл орайда жергілікті тұрғындарды жұмыспен қамту қажет дегенді алға тартқан еді. Алайда премьер-министрдің орынбасары Қытаймен бірлескен жобалар бойынша тек қазақстандық азаматтар басшылықта отыр деп сендірді. 55 жобаның 15-і экономиканың әртүрлі секторында іске қосылды. Оның ішінде ауыл шаруашылық, металлургия, химия, мұнай-газ, көлік және логистика және тағы басқа секторлар бар. Жалпы 15 жобаның құны 3,9 миллиард ақш долларын құрайды. Қазіргі күні осы 15 жобада 4000-ға жуық жаңа жұмыс орны ашылған. 55 жоба ол компания емес жоба. Мына осы жобалардың көбісінде Қытай жағынан тек қана қаржыландыру мәселесі. Тек қана LRT бойынша өкімет тікелей жұмысын атқарып жатыр, а басқалары ол жекеменшік жобалар. Жекеменшік жобалар көбісі сіз айтқандай Маңғыстау мұнай-газ сияқты үлкен жобалар емес. Тайыншымай бар, басқалар бар. Ол жерде мен білетін мына 15 компанияның бәрінде басшылықта өзіміздің азаматтарымыз, Қазақстанның. Қасымбектің айтуынша, Қытаймен бірлескен жобалар еліміздің әр өңірінде жүзеге асып жатыр. Нұр-Сұлтан қаласы, Алматы қаласы бар. Қызылордада өздеріңіз білесіз, былтыр Гижоба цемент зауыты салынды. Ол Орталық Азияда ерекше завод. Ол тапанаш цементі, басқа жерде Орталық Азияда ондай цемент жасалынбайды. Мысалы, қазір Арал сода жобасы бойынша жұмыстарды атқарып отырмыз. Аралда жұмыс орындары керек. Өзіміздің бизнес, бірақ Қытайдың қаражаты. Биылғы жылдың соңына дейін тағы 5 жоба іске қосылмақ. Жаңа жобалар қатарында Алматыда ашылатын құбыр шығаратын зауыт бар. Жалпы айтқанда кәсіпорындар аясында 20 мыңға жуық жұмыс орнын ашу жоспарланған. 95%-дан астамы қазақстандық жұмысшылар болады деп сендірді вице-премьер. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Елордадан. Еліміздің ішкі істер министрлігінде қол астындағы қызметкерлерінің дөрекі бұзушылығы үшін 50 басшы тәртіптік жауапкершілікке тартылды. Бұл жайында Елордада өткен ішкі істер органдарындағы ашықтық, айқындық, сыбайлас жемқорлыққа қарсы әрекет тақырыбындағы дөңгелек үстелде айтылды. Жиынға құқық қорғау органдарының сыбайлас жемқорлыққа қарсы агенттігі өкілдері, парламент депутаттары, сенім ұлттық кеңес мүшелері қатысты. Ішкі істер органдарында сыбайлас жемқорлықтың барын басшылары да мойындап отыр. Ол үшін іште күресте жүріп жатыр. Бүгінде адами фактордан кетіп, цифрландыру арқылы іс қағаздардың барлығы электронды форматқа көшірілуде. Ал жемқорлыққа былғанып отырған шенділер өз жазасын алуда. Известные из СМИ и социальных сетей критические публикации, фото и видеоматериалы о наших сотрудниках. Бұқаралық ақпарат құралдарында әлеуметтік желіде біздің қызметкерлерге қатысты сыни фото, бейне түсірілімдер шығып жатады. Біз мұндай деректерді бірден назарға алып, тексеріп қатаң шара қолданамыз. Өз тарапымнан құқық бұзушылық бойынша алдын алу шаралары жалғасуда және күшейтіліп жатыр дегім келеді.
Өз кезегінде ішкі істер министрлігіндегі реформа үшін азаматтық топ бірқатар ұсыныстарын алға тартады. Олардың айтуынша, бүгінгі ішкі істер министрлігінің қызметі тиімсіз. 165 мың қызметкер бар ішкі істер министрлігінде саны көп, сапасы жоқ адамдар жұмыс істейді. Полицейлердің жемқорлыққа жақындығы тағы бар. Ішкі істер министрлігі елдегі мемлекеттік органдардың ішінде сыбайлас жемқорлыққа белшеден батқан орган болып табылады. Белсенділердің пікірінше, полиция халыққа емес, басшысына қызмет етеді. Мы говорим, требуем от органов внутренних дел, ну и от других госслужащих, чтобы они служили населению, народу служили. Біз ішкі істер органдарынан басқа да мемлекеттік қызметкерлерден халыққа қызмет етуді талап етеміз. Олар халыққа емес, өз басшысына қызмет етіп жүреді. Халыққа олардың уақыты жоқ. Басшысының алдына есеп беру керек. Тағысы тағы. Осы жерде олардың жұмысын регламенттеу керек. Өз қызметін дұрыс атқаруы тиіс. Сондай-ақ дөңгелек үстел барысында полицейлердің имиджін жақсарту, оларға деген халық сенімін арттыру мәселелері талқыланды. Ең бастысы халықтың алдына бетперде киіп шықпай, ашық болуы тиіс, дейді олар. Вот в этом году на митингах, которые были, да, уносили там бабушек, дедушек. Біз көрген көріністер полицейлерге қатысты теріс пікірлер туғызуда. Биылғы митингілерде тәртіп сақшылары әже аталарды сүйрей жөнелген көріністердің өзі полицияның әрекетін үлкен сын. Әсіресе бетперде киіп алып шыққандары тым артық кеткені. Бұл террорға қарсы шара емес қой. Бетперде кигендер адамдарды алып кетіп жатты. Бұны қалай түсінуге болады? Заңды қорғап жүр екенсің, халықтың алдында ашық істе бәрін. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК қыркүйек телеарнасы, Елордадан. Кеше өңірімізге арнайы іссапармен келген үкімет басшысы өңірдегі нұрлы жер және нұрлы жол бағдарламаларының жүзеге асу барысына қанықты. Облыс орталығында жыл соңына дейін құны 19 миллиард теңгені құрайтын 1,5 пәтер тұрғындар игілігіне берілмек. Премьер-министр осы сапары барысында келешекте бой көтеретін Ақжайық шағын ауданының жобасымен де танысты. Сонымен қоса, аква мәдениеттерді тәжірибелік өнеркәсіптік өндірісі оқу-ғылыми кешеніне ат басын тіреген министр аймақ атқа мінерлеріне бірқатар тапсырмалар берді. Ақбота Болатқызының материалында. Бүгінгі таңда өңір халқының тең жартысы шаһарымызда қоныс тепкен. Жыл санап халық санының артуына байланысты облыс орталығынан Ақжайық қалашығын салу қолға алынуда. Айтулы бастама баспанасыз жүрген мыңдаған тұрғынды баспанамен қамтуға мол ықпал жасамақ. Жоспарда 150 көп қабатты тұрғын үй тұрғызылып, ондаған мектеп пен 9 балабақша және 80-ге жуық ойын алаңқайы пайда болады деп күтіледі. Ауданның жалпы көлемі 752 гектар болғандықтан құрылыс жұмыстары екі кезеңмен жүргізілмек. Алғашқы кезең бойынша коммуналдық жерлерді тарту жұмыстары басталып та кеткен. 21 жылдан бастаса, 25 жылдан. Үкімет басшысы табан тіреген тағы бір нысан аква мәдениеттерді тәжірибелік өнеркәсіптік өндірісі оқу-ғылыми кешені. Аталмыш кешен өз жұмысын 3 жыл көлемінде жемісіп жүргізіп келеді. Кәсіпорынның жалпы көлемі 17 мыңға жоқ. Шоқыр, сібір және орыс бекіресімен қатар будандастырылған балық түрін өсіретін 42 бассейн бар. Кәсіпорындағы шабақтардың тез өсіп өнім беруі үшін қолайлы су температурасы мен күнделікті жеммен жағдай жасалып келеді. Каспий теңізіндегі бекірелердің мүлдем санын азайы мен және де бекірелерді жалпы жоғалту қаупіне орай сондай ғылым жұмыстары басталған. 2013 жылда қасымыздағы бір үлкендеу бір ғимарат салынған. Сол кезде бір жағынан үкімет, бір жағынан жеке инвестор шаруалар жүргізген. Бүгінде бәсекеге қабілетті өнім шығаратын кәсіпорын жылына 200-300 келі өнім беріп отыр. Осыған орай аква мәдениет кешені кейбір сауда орындарымен келісім жасасып, өз өнімдерін уақытылы жеткізіп келеді. Кешенді толық аралаған министр Мамин өндіріс нысанының бүгінгі және жұмыс келешегіне оң бағасын берді. Ақбота Болатқызы, Нұрлан Кунашев, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы. Хабарымызды жалғастырамыз. Облыс активі жолдауда жүктелген міндеттерді нақтылап, атқарудың жолдарын қарастырып жатыр. Жиынды тізгіндеген облыс әкімі актив мүшелеріне өңірдің бүгінгі мүмкіншіліктерін жеткізіп, кезек күттірмей жүргізе беруге болатын жұмыстарды тізбеледі. Актив жиналысында көтерілген мәселелерді толығырақ келесі сюжеттен көрсек.
Бүгінгі актив отырысының мақсаты президенттің жолдауын талқылап, үндеуден туындайтын тапсырмалар түгінде жиында сөз алған облыс әкімі Бұқара халықтың мұң-мұқтажына құлақ асу керектігін баса айтты. Батыс қазақстандықтардың мәселесін шешу үшін өткен жылдан бастап облыс көлемінде ашық әкімдік шарасы ұйымдастырылды. Оның аясында қабылданған арыз талаптардың 3000-ы өз шешімін тапқан. Биыл жолдауда президенттің атқарушы билікке қоғамның тыныштығын алмайтын бейбіт шеруге рұқсат беру туралы тапсырма жүктеген еді. Облыс бойынша бейбіт митинг В регионе решениями маслихатов утверждены 20. В өңірімізде маслихаттың шешімімен бейбіт шеру ұйымдастыруға 22 орын белгіленді. Оралда олардың саны 5-еу, яғни Мәншүк Мәметова атындағы тынымбақ, мұнайшылар тынымбағы, Гагарин 5 мекенжайындағы саябақ. Биыл облыста қылмыс саны 9%-ға кеміген, келер 3 жылда ішкі істер министрлігін реформалау үшін 173 миллиард теңге қаражат бөлінбек. Қаржының басым көпшілігі қызметкерлердің еңбек ақысын көбейтуге, баспана жалдауға және халыққа қызмет көрсетуге арналған фронт офистарды ашуға жұмсалады. В частности, эти средства будут направлены на повышение. Біздің облысымызда 3 бірдей типтік фронт офистік құрылыс басталды. Олардың екеуі Оралда, біреуі Ақсайда бой түзелмек. Сондай-ақ президенттің жолдауында азаматтық қорғаныс саласында қызмет жасайтын қызметкерлердің еңбек ақысын көбейту мәселесі айтылды. Президент алғашқы жолдауында мәдениет қызметкерлеріне тиісті қолдау көрсетілмей, жалақы мәселесі көбеймегендігін айтып, осы салада еңбектен жүрген жандардың еңбек ақысын көбейтуді тапсырды. Облыстық мәслихатта сөз алған мәдениет саласының қызметкері жолдауға байланысты пікірін былайша білдірді. Осының барлығы жағдайда сол уақытында шешу, ол ел руханиятын жаңа деңгейге көтеретін. Сондай-ақ жиын барысында ауыл шаруашылық саласын дамытуға пайдаланылмаған жерлерді мемлекетке кері қайтару ісімен кәсіпкерлікті дамытуда назардан тыс қалмады. Тажар Хамитова, Нұрлан Кунажов, Рустам Жумажов, ТДК Грек телеарнасы. Оралда екі адамды өлтірді деген күдіктілер қолға түсті. Батыс Қазақстан облысы полиция департаментінің баспасөз қызметіне түскен мәліметке сүйенсек, 26 тамыз күні Зашаған кентінде Орал-Атырау жолы бойындағы орман ішінен зорлықпен өлтірілген әйелдің денесі табылған. Жедел іздестіру барысында 1990 жылы туған ер адам ұсталып, ол 1963 жылғы әйелді өлтіргенін мойындады. Сонымен қатар аталған күдіктімен оның 1992 жылғы танысы өлтірілген ер адамның мүрдесі 27 тамыз күні Газовик саяжай ауданынан табылды. Қазіргі кезде Қазақстан Республикасының Құқықтық кодексінің 99 бабына сәйкес сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Ол 1963 жылы туған әйел адамды өлтіргенін мойындады. Сондай-ақ ұсталған азамат және оның 1992 жылы туылған танысы ер адамды өлтірген. Оның мәйіті 27 тамыз күні Газовик саяжай қоғамы аумағынан табылды. Ұсталған күдіктілерден велосипед және жәбірленушінің сөмкесі табылды. Ұсталған азаматтардың екеуі де бұрын бірнеше рет қылмыстық жауапкершілікке тартылғаны белгілі болды. Аталған фактілер бойынша қазіргі уақытта қылмыстық кодексінің 99 бабына сәйкес сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Орал қаласында қала әкімінің кубогы тігілген көңілді тапқырлар клубтарының сайысы болып өтті. Көңілді де тапқыр әзіл қойлар қойылымы қала күні мерекесіне орай ұйымдастырылып отыр. Заманауи әзілкештер сайысына Орал қаласынан өзге Шымкент, Атырау, Ақтөбе, Семей қаласынан келген өнерпаздар қатысып, Қадыр Мырзали атындағы амфитеатрда көрерменнің ыстығы ықыласына бөленді. Көңілді тапқырлар клубының өнері амфитеатрға жайғасқан көрерменді еріксіз тәнтетіп, бүгінгі қоғамдағы өткір тұрған мәселелерді әзілмен айшықтады. Әрбір қойылымның мәнді мағыналы болуы адамды күлдіріп қана қоймай, еріксіз ойландырады. Бұл сайыс қала күні мерекесіне орай өткізіліп отыр. Үздіктер Орал қаласы әкімінің жүлдесін иеленуден үмітті болды. 10 команда келді. Сол 10 команданың ішінде біздің облысымыздан енді өзімізде ойнап жүрген талант командасы, сосын жаңа толқын командасы, сосын жаңағы ауданымызда осы өзіміздің лигада ойнаватқан командалардан бір-екі жас команда бар. Ол Ақжайық ауданы, Бөрлі ауданынан Ақсай кварталы командасы. Бұл жолғы
әзілқой тапқырлар сайысының ауқымы да кеңірек. Орал қаласынан өзге сөз дудасына Шырайлы Шымкент пен Ақтөбе, Атырау, Семей, Ақтөбе, Қостанай әзілкештері де қатысты. Түркістан облысы Шымкент қаласынан келдік. Бүгін Орал қаласының әкімі көрінде арнайы шақырту алдық. Қуаныштымыз, Оралға келдік, өте керемет. Ойынға деген дайындығымыз жаңа келатқанда көрдіңіздер. Ойбай, бүгін бас жүлдені алмай қайтпаймыз деген ойдамыз. Қалған қатысып отқан командаға сәттілік. Құдай қаласа, биік шыңдарда көріне берсін. Сайыс нәтижесінде Ақжайық ауданынан келген статус командасы бірінші орынды иеленді. Көңілді клуб мүшелері оралдықтардың көңілін көтеріп, сайыс кешінен жағымды әсер сыйлай білді. Эльмира Рахмешева, Айболат Жағыппар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Құрметті көрермендер, күндізгі жаңалықтар легі осындай болды. Сөз кезегін әріптесім Сергей Уланов жалғастыратын болады. Спасибо, Жадыра. Здравствуйте, уважаемые телезрители! В эфире телеканала ТДК 42, дневной выпуск новостей. Новости столицы. Нет никаких грязных или старых предприятий, которые переносятся из Китая в Казахстан. Об этом на брифинге в правительстве сообщил вице-премьер Казахстана. После череды митингов, прошедших в нескольких городах страны против китайской экспансии, высокопоставленные чиновники решили дать больше информации населению. По их словам, из Китая к нам не придут старые заводы. Напомним, в Жаңаөзене несколько сотен человек собрались на площади с требованием трудоустроить горожан. Помимо этого, люди выступали против открытия китайских предприятий, о которых они якобы узнали из рассылки в WhatsApp. Зам-премьер-министр Жеңіс Қасымбек назвал странным тот факт, что заявление о 55 заводах начали распространять в сети накануне государственного визита президента Токаева в Китай. Именно поэтому, по его словам, правительство решило дать разъяснение. На самом деле, те вопросы, которые публикуются в сети, не имеют никакого основания, и это, грубо говоря, вранье, сказал Қасымбек. Звучат претензии, что эти заводы, новые проекты являются грязными, во-первых. Во-вторых, это старые проекты, которые переносятся на территорию Казахстана. Официально хочу заявить, что ни одного старого завода или переносимого на территорию Казахстана завода нет. Все эти проекты являются новыми. Люди, вышедшие на митинги, боятся, что китайцы построят у нас в стране заводы, и те, в свою очередь, испортят и без того пострадавшую экологию. Но чиновники, как вы слышали, заверяют, что технологии будут новые. Второй риск. Китайские инвесторы намерены работать в агросекторе на земле, а это ключевая сфера для местных жителей. Но посол Китая в Казахстане Джан Сяо считает, что за антикитайскими митингами в Казахстане стоят некие внешние силы. Ведь Китай лишь на четвертом месте по объему инвестиций в Казахстане. Тогда журналисты спросили чиновников, почему у местных рабочих и иностранцев разная зарплата. Проблема существует, признался чиновник. Действительно, проблема существует, и это не связано там только с Китаем или с Турцией. Поручение президента дано правительству. Этот вопрос сейчас является одним из основных вопросов, которым занимается правительство, Министерство труда. И в соответствии будем приводить. Во-первых, мы должны нарастить компетенции, умения, знания наших сотрудников на этих предприятиях. Во-вторых, мы должны обеспечить соблюдение, если выполняется аналогичный труд казахстанским и иностранным гражданинам, то должна быть адекватная аналогичная заработная плата. Никаких секретных соглашений между Казахстаном и Китаем не существует, заверил Қасымбек. По словам чиновника, в рамках реализации 55 совместных казахстанско-китайских проектов будет создано 20 тысяч рабочих мест, 95% из которых займут казахстанцы. Причем уже введены в строй 3 проекта, 6 проектов находятся на конечной стадии реализации. Бауыржан Шаяхмет, Ахмедияр Ильясов, столичное бюро ТДК 42. Новости региона. Актив Западно-Казахстанской области обсудил послание президента. В обсуждении приняли участие депутаты Маслихата, руководители государственных организаций, предприятий, представители интеллигенции, общественных объединений, ветераны и представители средств массовой информации. Какие поручения дал аким области Гали Искалиев, расскажут наши корреспонденты. Говоря о послании президента Касым-Жомарта Токаева, аким области Гали Искалиев в первую очередь подчеркнул важность обратной связи с населением. Открытость и оперативное реагирование на нужды людей должны быть главными приоритетами в деятельности государственных органов. Неоднократные жалобы на несправедливость решений в какой-то одной сфере говорят о системных проблемах в конкретном государственном органе или регионе. Глава государства ставит задачу воплощения в жизнь концепции слышащего государства. Для нас слова президента об открытости и диалоге с гражданами являются прямым руководством действия. Касым-Жомарт Кемелевич подчеркнул, что зачастую люди вынуждены обращаться к президенту вследствие глухоты и закрытости чиновников в центре и на местах. Остановился
высказался глава региона на пункте обеспечения прав, свободы и безопасности граждан, упомянул о разрешении проведения мирных митингов и заявил об ужесточении наказания за сексуальное и бытовое насилие, а также педофилию. При департаменте, а также подразделениях полиции будут действовать фронт-офисы по вопросам граждан. Также особое внимание в послании президента было уделено поддержке малого и среднего бизнеса. Аким области заявил, что с началом третьей индустриальной пятилетки в республике возможно появление новых мер поддержки и развития предпринимателей. По государственной программе «Дорожная карта бизнеса» одобрено 87 проектов на сумму кредитов 5,7 миллиарда тенге. В рамках программы «Гимбек» выдано 608 микрокредитов на сумму порядка 2,4 миллиарда тенге. Говоря о поддержке нуждающихся семей, аким отметил важность активной реализации жилищных программ. Необходимо усилить контроль за чиновниками на местах, чтобы очередь на жилье продвигалась лишь в рамках закона. Также, чтобы адресная социальная помощь нуждающимся выделялась своевременно. За исполнением поручений чиновниками на местах будет вестись особый контроль. Президент и руководство правительства отметили, что мы будем строго проверять каждого заявителя на соответствие установленным критериям. Мы уже видели много фактов, когда АСП получают люди, которые по требованию не проходят, а тем, кому АСП нужно, наоборот, у нас денежных средств не хватает. В ходе обсуждения послания президента преподаватель ЗКГУ имени Мухамбета Утемисова отметил важность реального диалога между государством и народом и межконфессионального согласия. Как отметил президент, согласие между различными социальными и этническими группами – это результат усилий всего общества. Добавлю, что оно согласие действительно как воздух. Пока оно есть, его не ощущаешь. И оно как воздух жизненно важно для общества, поскольку является основой стабильности, основой порядка. По итогам обсуждения была принята резолюция. Было заявлено, что все поручения должны строго исполняться на местах. Аким области заявил о предстоящем контроле за выполнением задач. Марина Карбук, Нурлан Кунашев, Рустам Джумашев, ТДК 42. Представители Евразийской экономической комиссии рассмотрели проблемы бизнеса. По словам экспертов, очень много препятствий возникает у предприятий, ориентированных на экспорт. С чем чаще всего сталкиваются бизнесмены и какие вопросы могут решить специалисты, расскажут наши корреспонденты. Как рассказали представители Евразийской экономической комиссии, несмотря на то, что доля экспорта в Казахстане постепенно растет, экспортоориентированные предприятия все чаще сталкиваются с барьерами. Возникает волокита с документами. Не до конца проработан механизм электронной цифровой подписи. Используются чужие товарные знаки. Часто один из конкурирующих производителей ставит слишком низкую цену на продукцию, тем самым вытесняя с рынка второго производителя. Какой поставщик? Другой? Республики Союза, скажем, Белоруссии, Армении, России, Кыргызстана, и продают кефир по очень дешевой цене, и у вас есть основания полагать, что это демпинг, то есть цена нереальная, вас просто выживают с рынка, то это наша компетенция. Компетенции Евразийской экономической комиссии. Необходимо учитывать программы импортозамещения всех стран, с которыми сотрудничают местные предприниматели. При этом надо следить за тем, чтобы требования не были завышены. За нарушение правил конкуренции предусмотрена ответственность в виде штрафных санкций. Они очень высокие. Рассматриваются дела, когда, значит, по антиконкурентным соглашениям, когда у нас субъекты территории двух государств делят между собой, разделяют рынок и не дают возможности друг другу выйти на рынок другого государства. То есть, например, казахстанский, когда потребитель обращается к российскому дистрибьютору, он ему отказывает, отправляет казахстанскому. Но у казахстанского цены могут быть намного выше. И, соответственно, возникают дополнительные расходы у предпринимателей. Если у предприятия забирают товарный знак, делают рекламу, которая порочит честь компании, нарушает права, необходимо обращаться в Евразийскую экономическую комиссию. Марина Карбук, Нурлан Кунашев, Рустам Джумашев, ТДК 42. В Уральске средняя школа номер 31 не соответствует стандартам образования. Учебное заведение планировали снести уже в этом году. Родители школьников предупредили, что их дети пойдут учиться в другие школы. Но новый учебный год учащиеся вновь продолжили в требующем ремонте здания. О скором сносе здания 31-й школы в городском отделе образования заявили еще в 2018 году. Школа, построенная в 1961 году, ремонту не подлежит. В учебном заведении нет актового зала, библиотеки и столовой. Спортзал находится в аварийном состоянии. Родители школьников говорят, что их заранее предупредили о переводе в другие учебные заведения, но в последний момент решение изменили.
Они нам сказали, 34-й школу пойдет 1 сентября. И осталось 2-3 дня, и сказал, 31-й придет. А как это? Ленинка не будет на это. Нулевка. Мы 1 сентября не были нигде. В каком состоянии школа? Школа старая, конечно. Ну, сказали, новая, не знаю, мы думали, да. Новый год, наверное, будет здесь, и потом переведут туда, даже сами не знаем, как ждет. На месте старой школы возведут новое здание. Оно рассчитано на 800 учащихся, которые будут учиться в две смены. Стоимость объекта 1,6 миллиардов тенге. Сейчас проводятся подготовительные работы и работы по согласованию. Как только получено будет разрешение на начало строительных работ, здание школы будет освобождено, дети будут переведены в соседнюю школу. Стоит отметить, что в Уральске в этом году планируют демонтировать среднюю школу номер 33 и на ее месте начать строительство нового учебного заведения. Роман Копняев, Айбулат Джигипар, Александр Грабарев, ТДК 42. В Уральске один из злостных неплательщиков штрафов с начала года 10 раз съездил за границу, другой, являясь предпринимателем, исправно платил налоги. При этом судоисполнители не принимали мер по взысканию задолженностей. Какие меры были приняты по результатам прокурорского надзора, расскажут наши корреспонденты. Прокуратура Западно-Казахстанской области выявила многочисленные нарушения при взыскании административных штрафов на сумму 280 миллионов тенге. Их допустили как частные, так и государственные судебные исполнители. Установлено без малого 3000 случаев несвоевременного возбуждения исполнительных производств и оставление без контроля 848 постановлений об удержании из доходов. С помощью информационных систем у 6000 неплательщиков установили наличие доходов либо имущества. 6000 должников имели заработную плату, имели другие официальные доходы, были зарегистрированы как индивидуальные предприниматели, платили налоги. У них имеется зарегистрированное имущество, недвижимое, движимое. Но судебное исполнение, как бы, меры по ним реально приняты не были. В ходе рейдовых мероприятий установлено 20 случаев остановки транспортных средств при помощи системы «Автоураган». Хотя владельцы ранее добросовестно оплатили штрафы. Чтобы доказать это, водители тратили драгоценное время и свои нервы. По результатам нашей проверки к дисциплинарной ответственности привлечено 23 судебных исполнителей, 2 руководителя управления департамента юстиции тоже наказаны. Актами надзора исполнено 2300 штрафов, исполнительных документов на общую сумму 48 миллионов тенге. В прокуратуре отметили, что сейчас принимаются реальные меры по устранению нарушений законности в этой сфере. Роман Копняев, Айбулат Джигипар, Александр Грабарев, ТДК 42. В Уральске прошел КВН на Кубок Акима города. Состязания веселых и находчивых были приурочены ко дню города. В амфитеатре Центра культуры и искусств имени Кадыр Мырзали выступили команды из Шымкента, Атырау, Актобе, Семея и Уральска. Первое место по итогам игры заняла команда «Статус» из Акжаикского района. КВН с каждым годом приобретает все больше новых поклонников. Появляются молодые команды, которые обладают своим неповторимым стилем. Хочется пожелать уральцам праздничного настроения и удачи. Уважаемые телезрители, это были все новости к этому часу. Ищите нас в социальных сетях и на сайте tdk42.kz. Спасибо за внимание. В студии работал Сергей Уланов. До встречи в эфире.